Бас прокурордың бұйрығымен Тимирязев ауданының прокуроры болып аға әділет кеңесшісі Ерболат Ибраев тағайындалды. Ерболат Қайыржанұлы прокуратура органдарында 2000 жылдан еңбек етеді. Еңбек жолын Қызылжар ауданы прокурорының көмекшісі болып бастаған. Одан кейін облыстық прокуратураның алдын ала тергеу және анықтау заңдылығын қадағалау басқармасының прокуроры қызметін атқарды. Ерболат Ибраев Ғабит Мүсірепов ауданы прокурорының орынбасары, Аққайың және Шалақан аудандарында прокурор болған. Осы тағайындауға дейін ол Уәлиханов ауданында прокурор лауазымын атқарды.